Бәріңізге қайырлы күн. Бүгінгі обзорым баланың тамақтануына арналған Чико үстелшесіне арналады. Бұл орындық үстелшені балаңыз туылғаннан бастап сатып алсаңыз болады. Алғашқыда шезлонг сияқты қолдана аласыз. 4 дөңгелекпен жылжытасыз. Алдыңғы 2 дөңгелегі түзу жүреді, артқы 2-і айналмалы. Арқасын жату, жартылай отыру немесе толық отыру деңгейіне көтере аласыз. Орындықты биіктетіп немесе төмендетіп 8 деңгейге көтеруге болады. Шынтақ тірегішін көтеріп немесе түсіре аласыз. Баланың жас ерекшелігіне байланысты подножкасын 4 деңгейге ауыстыруға болады. Бізге қазір ең кішкентай керек. Арқасын кеңейтіп немесе кішірейтуге болады. Бала 5 айға дейін қолданғанда 2 қанатын көтеріп қоясыз. Сол кезде бала қауіпсіз жатады. Ал отыра бастағанда өскенде қанатын 2 жаққа жаясыз. 5 нүктелік белдігі бар. Чехолы матадан емес, клеенка тәріздес болғандықтан тряпкамен сүртіп, оңай тазалап алсаңыз болады. Сонысы маған қатты ұнады. Үстелшесіне келсек, шынтақ тірегіштері арқылы жақындатып немесе алыстатып қоюыңызға болады. Өте берік тұрады, бала үшін қауіпсіз. Үстелшесі 2 қабаттан тұрады. Біріншісін алып, жуып тазалағаныңызда, екінші қабатында балаңыз ойнап отыра береді. Мен ас үйін жинап, ыдыс жуып біткенше біздің баламыз осы үстелшеде қуана мультик қарап отыратын. Сапасы мен құрылымы өте мықты. Баламыз шалқайып итерілсе де, артқа қарай, жан жаққа қарай үстелшені шайқаса да, ауып құлап кетпеді. 5 нүктелік белдігін тақпасаңыз да болады. Себебі астыңғы тірегіші өте қауіпсіз. Бала астынан сырғанап немесе үстіне тұрып шығып кете алмайды. Енді қалай жиналатынын көрсетемін. Кемшіліктеріне келсек, бағасы өте қымбат деп ойлаймын. Және екінші кемшілігі ол дөңгелектері ауыр әрен айналады, сондықтан біз көтеріп жылжыта саламыз. Пайдалану тәжірибемізге тоқталсақ, 6 айынан бастап сатып алдық. Өте ыңғайлы, ұнады бәрімізге. Баламыз да қуана отырады. Бірақ бұл үстелше ауыр әрі көп орын алады, сондықтан орындық үстелшені таңдамас бұрын өлшемдерін ескеріңіз. Біздің ас үйіміз үлкен болғандықтан үстелшен өзінің тұратын бұрышы бар, сондықтан оны қайта-қайта жинап шығара бермейміз. Жалпы міне осылай компактны болып жиналады. Егер сіз балаңыз орындық үстелшеге отырып үйренгенін қаласаңыз, онда ертерек 5-6 айынан бастап сатып алуыңызға және тек тамақтанатын уақытта отырғызуларыңызға кеңес беремін. Себебі бейуақыт отырғыза берсеңіз немесе 1 жасқа толып есейіп қалғанда үйретсеңіз, бала отырмаймын деп қарсыласып жылауы мүмкін. Осы мен обзорымды аяқтаймын. Сұрақтарыңыз болса, комментарийге жазып кетіңіздер.